Қазір бүкіл әлемде жойқын ықпалға ие ислам діні Қазақстанға қалай келді? Деректерге қарасақ, ислам қауымына кіретін 2 миллиардқа жуық түрлі ұлттан тұратын неше мың тілдік, нәсілдік ортасы бар халық ұстанып отырған ислам дінінің тарих сахнасына енуі 14 ғасыр уақытты қамтыса, соның ішінде Қазақ даласына келіп тарала бастағанына 1250 жылдан асты. 8-ші ғасырда бастау алғанымен 10-ші ғасырдың екінші жартысында арғы қазақ тайпалары тарихи шынайы таңдау жасап, ислам дінін қабылдады. Сүннеттік бағытта нығая түсті. Осы кезеңнен бастап қазақ жері ислам өркениеті тараған аймаққа айналды. Ислам көшпенділік мәдениетпен біте қайнасып кетті. Ал Ақтөбеде ислам дінінің таралу тарихына келсек, өлкетанушы Бекарыстан Мырзабай алдымен мына деректі негізге алуымыз керек дейді. Ол байырғы топонимикалық Бақсайыс деген атауға байланысты. Бұл Мұғалжар тауының шығыс жақ бетінен бастау алып, Ырғызға құятын 26 өзеннің біреуінің аты. Ауыз әдебиетінде Бақсайыс Мұхтар Әуезовтің түп бабасы дегенде дерек бар. Ислам дінін тарату солардан бастау алса керек. Таяу жылдарда Мұхтар Әуезовтің ата текше зересі дейтін генеалогиялық ғылыми зерттеу жарық көрді, орысша, қазақша екі тілде. Осы кітаптағы деректерге сүйенсек, әйгілі Мұхаммед пайғамбарымыздың күйеу баласы Әзірет Әлінің 7-ші ұрпағы Ысқақ баб дейтін кісі Орта Азия Қазақстанға келді. Ысқақ бабпен бірге Ысқақ баб, Әбдірахман баб, Әбжелел баб үш адам келеді. Бұлар Орта Азия мен Қазақстанға шамамен 8-ші ғасырдың ортасында 750-ші жылдары келген. Осы Ысқақ бабтан тарайтын ұрпақтар Әзірет Әлінің 23-ші ұрпағы Камаләддин шайх, сол лақап аты Бақсайыс. Бақсайыс әулие, әулиелігі сондай, жетім балаларды көргенде жылап жатқан. Далада жосып бара жатқан киікті тоқтатып, сол киік сауған Бақсайыс. Киікті тоқтатып, соған емізіп, аман алып қалған, мифологиялық аңыздар қалған. Соңғы жылдардағы зерттеушілер осы Бақсайыстың мешіті болды дейді. Біздіңше ол өзеннің аты Бақсайыстың өзі келіп салған мешіті емес. Біздікі де болжам. Бұл сол Бақсайыстан тараған қожалардың ішіндегі бір аталық. Мысалы Мұхтар Әуезовті Бақсайыс қожа дейді. Мынау әйгілі әншілі шарқылдан шыққан Жанар Айжанова Бақсайыс қожаның ұрпағы. Бақсайыс қожалар осы Шалқар Әйтеке би ауданында көптеп кездеседі. Соңғы ұрпақтары Тас қожа деп аталады. Тас қожа Әйтеке би ауданындағы әулиелік орын. Бұл да сол Бақсайыс әулиеден тарайтын бір ұрпақ болуы мүмкін деп топшылайды өлкетанушы. Сол жерге келіп қоныстанған Бақсайыс қожаның аты 1869 жылы Ырғыздағы 12 болыс елдің біреуіне берілген. Ал Шалқар ауданындағы Балқасын кешенінің басында Қожа Ахмет Яссауи мешітімен қатар салынған мешіт медресе бар. Оның да күмбезі көгілдір. Бірақ соңғы жылдары мешіт жойқын тонауға ұшыраған. Кіреукелі бояуы бар кірпіштер жердің бетіне шығып қалған. Осылай анықталған орынды ғалымдар 14-15 ғасырларда салынған деп есептейді. Ал 19 ғасырдың екінші жартысында қазақ жері Ресейдің қарамағына өткеннен кейін империя мешіттер салуға рұқсат берді. Сол дәуірде қазақ даласына екі бағытта түрлі діни философиялық аңыздар тарала бастады. Біреуі Хиуа, Бұхара, Самарқанд бағытынан әйгілі Мақтум ағзамның қорымында Дағбет қыстағында Жалаңтөс баһадүр жатыр. Сол аңыздарда Жалаңтөс баһадүр Мақтум ағзамның кезінде Бабыр патшаға, Бабырды Орта Азиядан қуып шыққан Шыңғысханның ұрпағы Мұхаммед Шайбани патшаға кеңесші болып 32 ғылыми трактат қалдырған үлкен ғұлама. Оның қазіргі ұрпақтары Тәжікстанда әйгілі академик Садриддин Айни, оның баласы Әбжелел Айни, Өзбекстанда Аманолла Қожа, әлі күнге сол Дағбет қыстағының ұрпақтан ұрпаққа шырақшысы болып отырған әулет. Қазақстандағы өкілі әйгілі Жырау Алмас Алматовтар сол Мақтум ағзамның ұрпақтары болып есептеледі. Осы Мақтум ағзамның немере шөбересі бір шайықтан рұқсат алып, Жалаңтөс баһадүр сол қожалардың қорымына Дағбеттағы Мақтум ағзамның қорымына жерленуге рұқсат алған.
оны дәлелдейтін жақсы-жақсы қызықты деректер бар. Ал енді Қазақстан мен Ортазияға екінші бағыттан келген дін, ол әсіресе 19-шы ғасырда өте нығайған Уфа мен Қазандағы мешіттер. Әйгілі Қазандағы Шигабуди Маржани бір деректерде Лев Толстой мұсылман дінін зерттеу үшін татардың ғұламасы, философ, ғалым, дінтанушы, діни ғайраткер Маржани Шигабуди Маржанимен ақылдасқан дейтін деректер бар. Шигабуди Маржанидің жүздеген трактатының ішінде Әл-Фараби туралы деректі іздеп жүріп, Ағжан Машан қызықты дерекке жолыққан. Әл-Фараби менен Әл-Фарабидің 150 жылдай кейін өмір сүрген Әл-Ғазалидің діни көзқарасындағы бірлік пен айырмашылық дейтін тақырыпта трактат жазған адам. Яғни Әл-Фараби Алланың жаратқан дүниесін ғылым жолымен танып біліп, ғылыми бағытқа ұмтылу керек десе, 150 жылдан кейін Әл-Ғазали Алланың жаратқан дүниесін танып қана қою керек. Ғылымды дамытса адамзат қайшылық ұшырайды дейтін пікірде болған дейтін үлкен ғылыми трактатты Маржани жазып кеткен. Өкінішке орай ол әлі күнге жарық көрмеген. Ағжан Машан атамыз осыны көздің тірісінде студент кезімізде кездесулерде бізге айтып жүрді. 19-шы ғасырдағы Ақтөбе аймағындағы діни ғұламалардың бірі Нұрпеке Ғазірет. Мына бір қызық дерекке қараңыз. Ол Меккеге кетіп, 1870 жылдардың басында өзінен 7 жылдан кейін барған 25 адамды күтіп алады. Зерттеулер бойынша олардың арасында орта жүзден Құнанбай Қажы, кіші жүзден Досжан Ишан, ұлы жүзден Қасымбет Татқа болған. Бәрі ақылдасып, Нұрпекенің ұсынысымен жер алу керек, қонақ үй салу керек деп, сонда тақиясын алып, қалтасындағы азғантай алтынын тақияның төбіне салған Құнанбайдың тақиясының атымен ол тәкия деп аталды дейтін фольклорлық аңыз бар. Осыған 25 адамның қолында алтыны барлар үлес қосып, жер алып, қонақ үй салынған. Өкінішке орай ол уақыттың талабымен кейін бұзылып кеткен. Кейінгі барушылар Сағынай ағамыз 4 рет қажыққа барды, Алтай батырдың ұрпағы сол кісі іздеп таба алмадық деді. Ол құрылыстардың бәрі бұзылып кетті, өзгеріп кетті деген жауап алдық дейді. Ал Меккедегі құрылыстың басы қасында Досжан қалсын деген ортақ шешім шығарылған. Сөйтіп жас, білімді Досжан Ишан 2,5 жылдан соң елге оралады. Өзімен бірге бір шейхтің есігінде жүрген Жұмағали деген баланы алтынға айырбастап алып келеді. Кейін оны өзінің жалғыз қызына қосып, одан Жиенғали деген жиені туылған. Ол кейін Досжан Ишанның мешітін ұстаған. Мешіттің ізі Шұбарқұдықта әлі бар, бірақ жөндеуді қажет етеді. Әбден топырағы мүжіліп, жер жастана бастаған. Мемлекет тарапынан қаржылай қолдау болса, қалпына келтіру жұмыстары жасалуы мүмкін. Қай аймақта болмасын, ауыл-ауыл болып қоныстанған халық сол жердегі мешіттердің немесе әулие әмбелердің басына барып сыйынған. Ақтөбеде де ондай орындар жетіп артылады. Әр аймақ өзінің әулиесіне сыйынады. Мысалы Шалқар Балғасым менен Көтібар батырдың екі ұлы Есет Дәрбайға барып түнейді. Мысалы Әйтеке би ауданында хан моласы мынау Саришан Тәуке ханның кеңесшісі болған Мүсірәлі Сопазидің 5-ші ұрпағы, ұзын бойлы сары кісі болған, азан шақырып қойған аты Қожа Ахмет, бабасы Қосым Қожа. Қосым Қожаға бүкіл Сыр бойы мен Ақтөбе халқының бәрі сыйынады. Табындар анау Асан Қожаға сыйынады, жемнің бойында жатқан Қарасақал әулиеге сыйынады. Мына қобдалықтар Байтақ әулие, Томпақ мешіт, Шәкен Ишан, Әйтеке би ауданында тағы Төлеген Ишан деген бар Жабасақ дейтін жерде. Соның орнында әулие деп сол жерге жерлеуді өсиет етеді. Көптеген мешіттердің айналасында қорымдар пайда болған. Мешіттер солардың ортасында қалған. Бұл өзі халықтың соңғы 1,5-2 ғасырдағы санасындағы ұғым. Мешіт салынған жер киелі жер. Мысалы Жайсаңда табындардың мешіті болған, кейін ол жерге ағаштан салған мешітті 54-ші жылы тың игерілген матростар отынға пайдаланған, бірақ мешіттің айналасында қорым пайда болған. Сол мешітті салған баласы генерал дәрежесіне жеткен бір ақсақал келіп, мені ауылға жерлеңдер, бірақ мына мешіттің айналасында мал адам басып жатыр, бір балалар шырқырап
маған ұйықтасам ұйқы бермейді деп екі сәбидің сүйегін мына жер деп қаздырып алып апарып ауылдың сыртындағы қорымға жерлеткен. Осындай мысалдар көптеп кездеседі ауыл-ауылда. Ол енді қазіргі 21-ші ғасырда санаға сыйымсыздау болуы мүмкін, бірақ қорымның үстінде салынған ауыл, қорымның үстінде салынған дүние түбінде қирап кетеді дейтін ұғым бар. Сондықтан таза жер іздейді. Біздің жаңа дәстүрлі дінімізде таза қорым емес, лас емес жерге үйді тігу қазақтың өзі көшпелі жағдайында. Сосын олар белгілі болу үшін биік төбелерге. Ақтөбеде ишандар мен молдалар көптеген мешіт медреселер ашқан. Мәселен, Ырғызда 30-дан аса, Темірде 40-қа жоқ мешіт, Ойылда 11 мешіт бір медресенің ізі табылды. Қаншама адамның сауатын ашып, діни білім берген. Медреселерде бала оқытқан діни қайраткерлер зұлматшылдары қуғынға ұшырады. Ел асып, жер асып кеткендер аз емес. Түйетөбенің басында атылып, жаппай жерленіп кеткендері қаншама. Кеңестік кезеңде атеизмнің әсерімен мешіттер мал қора, шошқа қора, болмаса жаңағы астық сақтайтын қоймаларға айналып кетті. Қазір енді сақталып тұрған тарихи мәдени ескерткіш деп аталды бұрын. Қазір енді киелі орындардың да тізіміне кіріп жатыр. Жаңағы айтып отырған Балғасының қираған орны, анау Байғайында Абдулла Хазреттің мешітінің орны бар. Ырғыздағы Шәкен Ишан мен Жайсаңбай менен Дүйсенбі ақынның мешіті, мынау Қобдадағы Шәкен Ишанның мешіті, Абат Байтақ әулиелігі, Ойылдағы мешіт, Темірдегі мешіт, бұның барлығы енді Еділ бойы құрылыс жобасымен салынған кезінде патша үкіметі қаржы бөлген. Осындай бүтін тұрған, жартылай бүтін тұрған мешіттер қорғауға алынып жатыр. Енді мемлекеттік тізім жасалады, ол бұған дейін ескерткіштер тізімінде болса, енді киелі орын деп соған жастар, туристер, ішкі сырттық туристік бағытта нысандарға айналады, сөйтіп оны насихаттау күшейеді. Сондай жоспарлар қазір мемлекеттік қаржыландыру арқылы туризм және сыртқы байланыс басқармасы, мәдениет басқармалары арқылы күннен күнге, жылдан жылға екпіндеп келе жатыр. 1994 жылы ғалым Рахымбек Назаровпен бірге төрт ауданды аралағанымызда жеті мешіттің ізін таптық. Біреуі мынау Атағұлла Хазреттің мешіті, қорымның ішінде қалып қойған. Осы маңайдағы мешіттер. Мына сынтаста бір мешіт, төбесі шығып кеткен тастан салынған. Өлкедегі мешіт. Мынау Мұғалжар тауындағы тамалардың көк мешіті деген тастан салынған мешіт медресе, Алғадағы табын Жоламан Ишанның мешіті. Сонда 6-7 мешіттер келді. Содан бері қазір енді арнайы Қонысбай дейтін жігіт осыны ғылыми тақырып қылып алып зерттеп жатыр. Батыс Қазақстандағы, соның ішінде Ақтөбедегі мешіт медреселердің іздері зерттеліп жатыр. Анау Байтұрлының мешіті деген бар Жарықта. Жаңағы Құсайынның мешітінің орны, Бекпен Қазіреттің мешіті. Енді ондаған мешіттер қазір ізі зерттеліп жатыр. 2-3 жылдықта Ойыл ауданында болғанымызда бір ғана Жетікөл жекенде де 11 мешіт бір медресенің ізі. Байылы, Алаша, Тана және Таз руларының, сосын Қоңыркетелердің бір екі сапқоздың бұрынғы аумағында 11 мешіт бір медресе анықталды. Тәуелсіздік алғалы елде дәстүрлі дініміз қайта жаңғырды. Зәулім мешіттер бой көтере бастады. Дегенмен медресе салу ісі кенжелеу. Бұл олқылықтың да орны толар күн алыс емес. Ақтөбеде жаңадан медресе салу ісі қолға алынды. Ал Ақтөбе діни нысандарын зерттеу тұрғысынан көп облыстан көш ілгері. Бұл жерде ең бірінші кезекте этнограф Серік Әжіғалиевтің еңбегі орасан. Әлі де зерттеу жұмыстары жалғасып жатыр.